Енді әлеуметтік жағдай туралы сөз қозғасақ. Мәжілісте 2017-2019 жылдарға арналған денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің бюджеті талқыланды. Министрлік 3 жылға 10 триллиондай теңге қажет деп есептепті. 915 миллиард теңгені медициналық көмек көрсетуге шығындамақ. Зейнетақы, жәрдемақы сияқты әлеуметтік төлемдерге жұмсалатын теңге көлемі 1 триллион 998 миллиардты құрайды. Жұмыспен қамтуға 37 миллиард, мүмкіндігі шектеулі адамдарды әлеуметтік қорғауға 9 миллиард қарастырылған. Айтпақшы, жаңа жылдан бастап елімізде зейнетақы 9% артады. Орташа базалық зейнетақының мөлшері 12802 теңге, ал негізгі зейнетақымен қоса есептегенде 60 мың теңге шамасында болады. Назар аударыңыз. Сөз алданған үлескерлер туралы. Бас прокурор санап берген санға келтірген мысалға сүйеніп сөйлесек. Қазақстанда 450-дей құрылысы аяқталмаған тұрғын үй бар. Зардабы 60 мың адамға тиіп отыр. Тапқан таянғанын баспанаға салған үлескерлердің басым үлесі Астана мен Алматыда. Мысалмен айтсақ, бас қалада Азбука жилья компаниялар тобының басшысы Ерғанат Тайжанов 2000-нан астам адамды алдап, 42 миллион долларды қалтасына басып, Австрия асқан. Жауапсыз құрылыс компанияларының құрбаны болғандар елдің басқа аймақтарында да жетерлік. Қараңыз, Алматыда 7 тұрғын үй аяқталмаған, 700 үлескер алданған. Маңғыстау облысында 5 құрылыс нысаны пайдалануға берілмеген, 200 үлескер зардап шеккен. Ақмола облысында 4 нысан салынбаған, 400 үлескер үйсіз қалған. Үлескерлер шағымданды, арыз жазды, аштық та жариялады. Бірақ мәселе түбегейлі шешімін таппады. Кейбір құрылыс компаниялары арзан бағамен қызықтырып, күмәнді шарттар ұсынып, көп адамдарды алдап кетті. Азаматтар жылдап жинаған ақшасынан айырылып, армандаған пәтерін ала алмай қалған. Бұл түйткілдің түйінін тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заң тарқата ма деген үміт бар. Үлескерлер құқығын қорғайтын заң күшіне енді 10-шы қазанда. Жаңа заңның жаңалықтарымен шолушымыз Жансая Қожахметова таныстырады. Жансая, жаңа заң үлескерлерге қатысты даудың түйінін тарқата ала ма? Не түйдіңіз? Ринат мырза, мен бұл заңды үлескерлер мүддесімен үндескен заң деп атар едім. Неге дейсіз ғой? Өткенге көз жүгіртсек, талай азамат ақшасын құрылыс компаниясына алдын ала құйып-қойып, бірталай уақыт не берген ақшасына, не пәтеріне қол жетпей жүрген еді. Бұдан былай азаматтардың баспана кілтін алуына мемлекет кепіл болады. Байтерек акционерлік қоғам жанынан Қазақстан Республикасында үлестік салымдарына кепілдік беру жүйесін құру үшін 10 миллиард теңге жарғылық капиталы бар тұрғын үй құрылысын кепілдік беру қоры құрылған. Ол капитал жетілдігі нормативіне сәйкес тұрғын үй объектілері құрылысын 200 миллиард теңге аспайтын сомаға кепілдік беруге мүмкіндік беретін болады. Қордың кепілдігін алу үшін құрылыс алушы және уәкілет компания белгіленген талаптарға сай болуы керек. Ол қандай талаптар? Біріншісі, үйлі болғысы келетіндер Байтерек холдингі жанындағы қордың кепілдігін алуы шарт. Екіншісі, үлескердің қаражаты екінші деңгейлі банктерге салынып, ол заңмен қадағаланады. Ал үшіншісі, мердігер тұрғын үйдің қаңқасы тұрғызылғаннан кейін ғана үлескерлердің ақшасын тартуға құқылы. Осылайша жаңа заң құрылыстың орта жолдан тоқтап қалуына жол бермейді. Мен емес, бұл пайымды Дәурен Оңаев айтты. Жарғылық міндеттерде сәйкес қор құрылыс салушының тұрғын үй құрылысы бойынша міндеттемелерін орындамаған жағдайда үлескерлерге тұрғын үй құрылысының аяқталуы бойынша кепілдіктер беретін болады. Үйден үмітті үлескерлер енді алаңдамайтындай. Бұл қандай кепілдік деп отырған боларсыз? Назар аударыңыз. Егер құрылыс мерзімі себепсіз кешіге бастайтын болса, ақша мақсатына жұмсалмаса, немесе құрылысшының дәрменсіздігі жөнінде сот шешімі шықса, арнайы құрылған кепілдендіру қоры билікті өзіне алады.
Раньше дольщики вкладывали деньги. Қор жауапты компанияны басқару құнын өз қолына алып, қажет болған жағдайда құрылысты уақытында бітіріп, пайдалануға бере алатын басқа мердігерді жұмысқа тартады. Осылайша механизмді жетілдіруге түрткі болған құрылыстың аяқталмай қалу қаупі азаяды. Демек, құрылыс қалай болғанда да аяғына жеткізіледі. Сондай-ақ, заңда мердігерге қойылатын талап та күшейтілді. Мәселен, құрылыс салушының осы салада кемінде 3 жыл тәжірибесі болуы шарт. Сонымен қатар, республикалық маңызы бар қалалардағы, Астанадағы құрылыста кемінде 18 мың шаршы метр, ал өңірлерде кемінде 9 мың шаршы метр құрылыс салған болуы керек. Соңғы 2 жылда қаржылық тұрғыдан қызметі олқылықсыз болуы тиіс. Осылайша, құрылыс компанияларына қойылған талап қатаң, міндет зор. Бізге сапа қажет, баға қажет. Дұрыс қой. Ол баға мен сапа қай уақытта, қай жағдайда қол жетімді болады. Біз өзіміз азаматтарымызға жаңағы тұрғын үй пәтер деп атқан азаматтарымызға ол тек қана үлес болғанда, бәсекелік болғанда сонда ғана нарық экономикасы әрқашан дамиды. Айтпақшы, жаңа заңның тағы бір талабы бар. Бір құрылыс компаниясы бірнеше тұрғын үйді бір мезетте сала алмайды. Яғни бастаған ісін аяғына жеткізіп, баспананы ел игілігіне тапсырған соң ғана екінші нысанның құрылысына кірісе алады. Бұл жайт сан соққан үлескерлер санын азайтып, тұрғын үй сапасын арттырады, дейді заңгер Жандос Туяқов. Бұрынғыдай емес, бұрын бізде жаңағы лицензия алып, әрбір мердігер жаңағы үйді салуға, яғни рұқсаттама алып бастай беретін. А бұндай бұл жағдайда менің ойымша, мына жаңа заң бойынша кез келген мердігер яғни бұндай іс-шараларды жүзеге асыра алмайды. Өйткені бұндай іс-шараларды осы жаңа заң бойынша бастау үшін үлкен қаражаттар керек. Үлескерлер құрылыс барысын енді онлайн қадағалай алады. Себебі заңда құрылыс салуға міндетті өкілетті компанияның жеке интернет ресурсы болуы тиіс деп тайға таңба басқанда көрсетілген. Айна кем дегенде бір рет жаңартылатын сайтта нысан, құрылыс мерзімдері, аумағы, жобалық сметалық құжаттама, құрылыс жұмыстарының барысы туралы мәлімет орналастырылатын болады. Заңның азы орындалуының көбі ләзім. Жаңа заңды қоғам қалай қабылдады? Кішігірім сауалнама шолуымның нүктесі болсын. Веб-сайтта есе қадағалап көріп отыратын болса, ол жақта уже и прозрачность болады. Бұл заңның шынымен қабылданғанына мен шынымен қуаныштымын. Заң барлығын шешеді деп ойлаймын. Мемлекет кепіл бергендіктен халық сеніп, оның халықтың сенімі артады. Бұл заң қабылданғаннан кейін мердігерлер мен үлескерлердің арасындағы дау-дамай тоқтайды деп ойлаймын.